Мексика президенті Энрике Пеня Ньето ақштағы мигранттарды қорғау үшін 47,5 миллион доллар қаржы бөлетін болды. Бұл қаражат ел азаматтарына консулдық көмек көрсету үшін жұмсалады. Тіпті қажеттілік артқан сайын қаржы көлемі ұлғайтылады, дейді сенат басшысы Пабло Эскудеро. Айта кетейік, екі мемлекет арасындағы қарым-қатынас ақшта билік басына Дональд Трамп келгеннен кейін шиеленісіп кетті. Өткен Ақ үйдің жаңа басшысы Мексикамен іргелес шекараға қорған салуды бұйырды. Трамп тіпті бұл құрылысты көрші елдің өзі қаржыландыру керек дейді. Бірақ Мексика билігі бұған үзілді-кесілді қарсы. Осының салдарынан 31 қаңтарға белгіленген қос басшының кездесуі де болмайды. Қорған салып, мигрант нөпірін азайтамыз деген бос сөз. Өмірімізге қауіп төніп тұрса да шекараны кесіп өтуге дайынбыз. Егер елде экономикалық жағдай жақсармаса, біз қайтадан ақшқа барамыз.